Шымкенттегі Чапаевка елді мекенінде болған бірнеше жарылыстарға қатысты айыпталушыларға үкім бүгін шықты. Сотталушылар қатарында үш адам. Оларға шаһар шетіндегі елді мекенде жарылыс жасап, жергілікті тұрғындардан ақша бопсалады деген айып тағылған болатын. Жарылыстан жапа шеккендер де аз емес. Сот үкімін тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы тыңдап қайтты. Наносим наказание. По статье 235, часть 1 УК РФ, 8 лет лишения свободы с конфискацией имущества. По статье 181, часть 4, пункт А УК РФ, 14 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Бір жылға жоқ жүргізілген сот ісін судья осылай қортындылады. Айыпталған үшеудің екеуіне 14 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалса, біреуі 13 жылға түрмеге қамалатын болып кесілді. Жарылыс ұйымдастыру арқылы ақша бопсалау, қорқыту, азаматтарға қасақана жарақат келтіру, бұдан бөлек есірткі саудасы деректері бойынша тағылған айыптардың нәтижесі осы. Судьяның үкімін тыңдап болған сотталушылар мен олардың туыстары өздерінің қарсылықтарын білдірді. Это вообще ни в одни рамки это не входит. Вообще это беспредел. Полицейский беспредел. Камень, скажи, что вы не совершались. Мы это вообще не совершали. Если виновны, пускай посмотрят все видеоклипы вот эти, которые здесь говорили. Понятые, потерпевшие. У них нет ни одного согласия. Ни одного настоящего адвоката. У меня не было адвоката вообще на следственном действии. Кто это такой? Не было вообще абсолютно. Избили. Сотталғандардың туыстары әуелде тергеудің өзі әділ жүргізілмеді дейді. Ұсталған күдіктілерге қысым көрсетіп, кінәсін зорлықпен мойнына ілгенде отыр. Ал тінту кезіндегі алынған есірткіні әдейі ұйымдастырып, оларға нақақтан нақақ жала жауып отыр деген уәж айтты. Потерпевшілердің өздері айтты ғой, қарсымыз. Бұлар емес деп айтты, барлығы айтты. Менің баламды несін видео съемкасын көрсетті, қалай қалтасынан ана нені алған, наркотикті коробкадағын алып-алып, перчаткада қолын ұстып, арасына ұстып, қозғап-қозғап наркотик екен деді да, ручканы ұстап, менің баламын қолына ұстатты, содан менің баламын қолына шықты. Сүйтіп алып-алып қалтасын тексеріп, қайтып сол перчаткамен қалтасын сүртіп-сүртіп қойды. Сүйтті де кейін перчатка, мен перчатка ауыстырып жатырмын деген міні съемкасы да көрінді. Естеріңізге сала кетейік, 2012-2013 жылдар аралығында бүкіл Чапаевка елді мекенін дүрліктірген жарылыстар 12 эпизодты құрайды. Осындағы оқыс оқиғадан 5 адам зардап шегіпті. Олардың арасында бүлдіршін де бар. Жарылғыш заттан ауыр жараланған бір келіншек мүгедек болып қалған. Қаскөйлер жергілікті тұрғындардың үй қақпаларымен есіктегі қоңырауына қондырғыны орналастырып, талайлардың тағдырын қия жаздады дейді судья. Алтын тергеу барысында Аманбалаев пен Демченко өздерінің қылмыстарын мойындаған. Содан кейін Ефимді көрсетіп отыр. Осындай болған Ефим бізге жаңағы тапсырма беруіне байланысты біз осындай істедік деп көрсеттік. Дегенмен сотталушылар мен олардың туыстары соттың бұл үкімімен келіспейді. Сондықтан жуық арада апелляциялық сотқа шағымданбақшы. Айыпталушы тарап тіпті жоғарғы сотқа дейін барамыз деп бекініп отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бақыдыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Шымкенттен.